жалпы елімізде абайдың жүз жылдығына орай 500-ден аса іс шара өткізіледі оны ұйымдастырушылардан бөлек ұлы ақын мұрасын насихаттауға әрбір тұрғын атсалысуы тиіс суретші аңсаған мұстафа осылай дейді оның айтуынша бүкіл халық болып үн қосқанда мерейтойдың мәні мен мазмұны арта түспек ол абай өлеңдері басылған футболкалар шығара бастады ғылым таппай мақтанба әсемпаз болма әрнеге, сенбе жұртқа тұрсада қанша мақтап енді хакім абай шығармаларын қысқа жең көйлектерден де көруге болады суретші аңсаған мұстафа әзірге ақынғарынап арнап он дизайн жасап шығарды ол абай туындылары мен суреттерінен тұрады суретші бұл бастаманың тоғыз жасар ләйлім шырақтың мәнерлеп өлең оқу челленджінен бастау алғанын айтады мен де оған қатты риза болдым жаңағы риза болдым. қандай күшті идея қандай керемет жаңағы абайдың жүз жетпіс бес жылдығына арнап осындай жастарды жаңағыдай патриоттық сезімін оятатын абайдың өлеңдерін күшті насихаттайтын қандай күшті нәрсе шығарды деп өзім қатты қуанып кеттім қатты толқып кеттім да оған жаңағы оқыла бастаған өлеңдерге арнап футболка жасай бастадым ы футболкалар лезде сұранысқа ие болып кетті жаңағы жастар өздері заказ бере бастады абайдың әрбір өлең жолы адамға ой салады әр шығармасынан рухани азық аласыз сондықтан абай туындыларын осылай насихаттауға кірістім дүниені өзгерткін келсе өзіңнен бастыған жөн дейді суретші қазір ешбір мән мағынасы жоқ жазулар мен суреттер бейнеленген киімдерді көп көреміз кәсіпкер оның орнына өзіміздің қазақ нақышта салынған әр сөзінен алатын, абай көп ой деп біледі өздеріне сенімдірек болсын деп жаңағыдай кеуделеріне бүйтіп киіп кеу жүрсін деп мысалға мына өлеңді маған ішінде өзіме қатты ұнайтын осы мысалға сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап әуре етеді ішіне қулық сақтап өзіңе сен өзіңді алып шығар еңбегің мен ақылың екі жақтап дейді қандай асыл сөздер аңсаған мұстафа алдағы уақытта абайдың қара сөздері мен философиялық тұжырымдары басылған футболкаларды да шығармақ ол халықтың рухани әлемін түзетуші ойшылдың жүз жетпіс бес жылдық мерейтойына осылай үлес қосып жатыр индира жылқайдарова қарлығаш қайыпбекова қорытынды жаңалықтар